Халықтың алаңнан бір сәтке де алыстамай тұрғанына 22 күн толды. Евромайдан деп аталған халықтық толқу күштік құрлым Беркут, Тигр және ішкі әскерменде талай текетіреске әкелді. Алайда көпшілік билік отставкаға кетпейінше көтерілісті тоқтатпаймыз деп мәлімдеп отыр. Бүгінде қала әкімшілігі, кәсіподақ, Октябрь сарайы майданшылардың меншігіне өткен. Алаңның өмірі қызық айнаған, жылы киім қабылдау пункті, баспасөз орталығы, шатыр, алаулаған от, сахнада қызметін бір сәт тоқтатқан емес. Бас алаңдағы шыршаның өзі елдегі жағдайдың жай-күйін боямасыз жеткізіп тұрғандай. Түрлі түсті ойыншықтың орнына түрлі түсті плакаттар ілінген. Халықпен күштік құрылым арасындағы арпалыс, ушығып кетпесін деген ниетпен шіркеу қызметкерлерін де майданнан оңай табасыз. Мы сейчас стоим здесь, священники. Біз шіркеу адамдары халықпен билікті татуластыру үшін тұрмыз. Милиция бейбіт халыққа күш көрсеткен болса, соққыны алдымен біз қабылдауымызға жет. Дәл қазір Киевтегі майдан алаңын қала ішіндегі қала деуге болады. Мұнда не керектің бәрі бар. Жылы киім, отын жағылып жатыр және ыстық тамақты да сұрап ішуге болады. Будласка, можно мне, пожалуйста? Ложечку, ложечку. Можно, будласка. Алаңдағы адамдарға ыстық тамақ әзірлеп жатырмыз. Су мен азық түлікті Киевтің тұрғындары үйлерінен осында жеткізіп жатыр. Дәл қазір біз Украин халқының сүйікті тағамының бірін даярлаудамыз. Дайын болып та қалды. Өте дәмді. Тоңып қалған шерушілер әзірленген тамақты тез тауысады. Түннен түгел шығайық. Шерушілердің тілегі осындай болып тұр бүгінде. Күні тыныш болғанмен Киев түні ереушілер мен күштік құрылым арасындағы арпалыспен өтеді. Майданды босатпау үшін шерушілер қорған соғып алған. Майданды Беркуттан қорғау үшін Киев жастары қардан қорған салды және 4 метрлік қорғанды олар салу үшін бір-бірін алмастыра және жұмыс бір сәтке де тоқтаған емес. Дегенмен өткен түні күштік құрылым ереушілердің екі қорғанын алып тастады. Бұдан кейін шерушілердің сақтығы арта түскен. Қазір алаңдағы Крещатик майдан метросы қызметін ара-тұра тоқтатып тұр. Жер астымен келіп, жағамыздан алып жүрмесін деген сақтықпен ереуілші топ метроны да жеке күзетіне алған. Наша задача, если пойдет Беркут, их немножко задержать и сообщить наверх о нападении с подземного метро. Потому что власть сообщила, что заминировано 3 станции метро. А, хотя есть информация, что оно разминировано или не разминировано. Метро закрыто изнутри, не мы его подобрали. Ждем на данный момент. Алаңдағы арпалыстан бөлініп шыққан бір топ адам Ленин ескерткішін құлатты. Ескіліктің көзі болған ескерткіштің құны көк тиын дейді олар. Келесі күн ашуға мінген Беркут ереушілерді қала әкімшілігінен босатпақ болады. Алайда ғимарат ішіндегі халық милицияның тура төбесінен су құйып, ашуын да өзін де кері қайтарады. Текетірестің салдарынан екі жақтан да 30-ға жуық адам медициналық көмекке жүгінген. Міне осылайша 22 күн бойы ереушілер оппозиция өкілдері мен билік бір патуаға келер емес. Үш бірдей оппозициялық партия жетекшілері мәлімдеме жасап, билікке бірқатар талаптарын қойып отыр. Будем робити все, щоб нас почули. Биліктен ел президенті Виктор Януковичтен ел мүддесін сатқан үшін үкіметтің отставкаға кетуін талап етеміз. Егер евроинтеграцияға өту кезеңіндегі қиындыққа Чехия, Польша, Словакия елдері төтеп берген болса, Украинаның майданы да мойымайды. Біз өз талабымызды орындамай тынбаймыз. Зараз змістили і побили вже один спікетів. Егер президент елдегі ереуілді ішкі әскер және күштік құрылыммен басамын деп ойлаған болса, қатты қателеседі. 10,000 Беркут елдегі жағдайды жеңілдете алмайды. Біз көппіз және біз біргеміз. Алаңдағы жағдайдың ауырлай бастағанын ел президенті Виктор Янукович анық сезініп отыр. Президент елдегі саяси күштің өкілдерін, оппозицияны келіссөзге келейік деп шақырады. Я особисто готовий до участі в такому кругу. Амараға келу үшін оппозицияны келіссөзге шақырамын. Достигнення компромісу. Талап қоюдың ешқандай жөні жоқ. Билік заң шеңберінен аттамайтын. Бейбіт шеруге ешқандай күш көрсетпейтін. Тағы да бір атап өткім келеді. Алайда оппозициялық Свобода партиясының басшысы Олег Тегнебок дөңгелек үстел сайқымазақтың сиқы. Күштік құрылым мен ішкі әскер қаладан алыстамағанша ешқандай келісімге келмейміз деп кесіп айтты.
Бұл ретте әлемді қауымдастық өкілдері Украинадағы саяси жағдайды қалт жібермей қадағалап отырғаны мәлім. Киевке соңғы кезде Еуроодақтың өкілдері жиі қатынайтын болып жүр. Украинаға Еуроодақтың сыртқы саясат және қауіпсіздік мәселесі жөніндегі жоғарғы өкілі Кэтрин Эштон жол тартты. Еврокомиссар президентпен кездесіп, Еуроодақ Украинаға жан-жақты қолдау көрсетуге дайын екендіктерін жеткізді. Алайда Европарламент Киевке көмек ретінде сұрап отырған 20 миллиард евроны бере алмайтын дәрін мәлімдеп отыр. Бұл туралы Еуропалық комиссияның өкілі Оливия Бейли хабарлайды. Екі ұлттың ортасында қалған Украина қаржылай ғана емес, саяси дағдарыстан қалай шығарын білмей дал болып отыр.